Бұрынғы келін мен қазіргі келіндердің міндеті қандай? Жалпы келін өз міндетін толық білеме? Бұл сұрақтың жауабын бүгінгі хабардан білетін боламыз. Армысыз көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз қайын жұртқа қызмет деп аталады. Егер алып қосарларыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге саламыз. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта зейнеткер, облыстық қардагер ансамблінің әншісі және бишісі Шарап Өркеқызы. Студиямызға қош келдіңіз, Шарапа. Келесі қонағымыз Жетісу келіндер орталығының мүшесі Әнел Бағдатқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді Шарапа, қалыңыз қалай жалпы? Сізге алғыс айтамыз бүгін біздің студиямызға келіп, өзіңіздің бір жаңағы ойыңызбен, жалпы көрермендерімізге айтатын ойыңызбен бөлсесіз ғой. Енді айтыңызшы, жалпы қазақтың келіні қандай болу керек, осыдан бастасақ. Рахмет, айналайын, бүгінгі мынандай кездесуге шақырып отырғандарыңа, мені ана деп, әже деп, әйел ана ретінде осындай өзімнің ойымды осы жастарға айтатын жақсы тілектерімді, мүмкін ақылы өсиеттерімді тыңдауға шақырып отырғандарыңыз зор, зор құрметпен алғысымды айтам. Рахмет, әрине шын көңіліменен бөлісуге дайынмын. Енді бүгінгі тақырыптарыңа де, енді өмірлік тақырып екен, өте қажет тақырып екен. Бірақ өкініш орай, енді осыны жастар көп қазір телевидение қарамайды. Енді олар енді әйтеуір анандай телефондары болса болды, соған қарап, соны ермек қып отырады дегеннен де. Келіндерді айтып отырсыз ба қазіргі? Жалпы келіндер емес, жалпы жастарды айтып, балаларда, қыздарда, оның ішінде келіндер де бар. Қазір кейбір үлкендер де бар, өкінішке орай солай әрине. Мен өзім, мысалы, телефонға ешқашан қарамаймын. Телефон мен үшін әжен, былай балалармен сөйлесу құралы ғана, мен өзім телевизор, кітап оқимын, журнал оқимын. Сондықтан енді бүгіні тақырыптарыңа көшетін болсаңдар, әрине біздің қазақ халқы, мысалы, қыз баланы өте құрметтеген, әспеттеген, мысалы, жердің көркі гүл болса, елдің көркі қыз деген, қыз өріс деген, қызы бардың назы бар. Сосын кейін естің алдына қыз баланы ешқашан отырғызбаған, ырысымы ортаяды, қыз бала ақсақалды, ата, ақжаулықты ана. Қыз бала тек төрде отырған, қыз бала қонақ деп сыйлаған. Енді өстіп аспеттеп, қыздарымыз ұядан ұшып, бір әулетке барып, соны түтетін түтетіп, енді өзім бақытты боламды, мен осы әулетті өсіп өндірем, бақытты етемін деп келгенде ойлайым, енді жаман болмайтын шығар, жақсы қыздарымыз, өнегелі қыздарымыз бар. Жалпы қазіргі келіндерге көңіліңіз тола ма? Қазақ келіндерге әрине көңілім толады. Өйткені мен өзім таза қазақ ауылында туып өстім. Ертеректе келін жеңгелерді де көрдім. Мен әжемнің қолында өстім. Мысалы, әлі көз алдымда әжемнің бауырларының келіндері келгенде есіктен кіре сәлемін салып, есіктен шыға сәлемін салып шығатын. Ол дегенің үлкен сый, сияпат. Оған оның іштен кесте кетпейді. Мысалы. Рахмет, Шарапа. Біздің студиямызға жас келін келіп отыр. Әнел Бағдатқызы. Әнел, енді жалпы қазіргі келіндердің міндеті қандай? Сен өзіңнің міндетіңді толық білемін деп ойлайсың ба? Біріншіден амандасып өтейін, барлықтарыңызға сәлем. Есімім Әнеля болады, Талдырған қаласының келінімін. Өзімнің міндетімді толықтай білемін деп ойлаймын. Ата-енемнің алдында, жолдасымның алдында барлық міндетімді орындап жатыр деген ойдамын. Енді мысалы, қазір қыздар айтады, келін болсаң болды, сағат 5-тен тұру керек, немесе 6-дан тұру керек, барлық үй шаруасын жасау керек. Сенде қалай, сен қаншада тұрасың? Мен шынымды айтсам, әр кезде әр қалай уақытта тұрам. Жолдасым жұмысқа жіберем, сағат 8-де, кейбір кезде 7:30-да, кейбір кезде сағат 9-да, өтірік айтпай қояйын. Кейбір кезде сағат 9:30-да, әр кезде әр қалай. Өзің білесің, иә, сонда? Иә, өзім. Ата-енеңмен бірге тұрасың? Ата-енеңмен бірге тұрам, жолдасым. Сені бір міндет деген жоқ па? Сағат 6-да тұру керек деген сияқты? Жоқ.
ешкім ештемеге міндеттемеді, бәрлік ерік өзімде болды. Ана Еленді, ата-енеңнің көзінше 9:30-ға дейін ұйықтап жата бересің бе? Ол кісілер жұмысқа кетеді, таңертең сағат 7-де ерте кетеді жұмысқа. Демалыс күндері барлығымыз бірге отырып, ерте тұрып. Ал таңертең ата-енеңе бір шай беру, сондай бір міндет бар ма өзіңде? Мысалы, жұмысқа ол кісілерді шығарып салу деген сияқты. Жоқ, ол кісілер бастапқыда маған айтты, ұйықтай берді деп, өздері жұмысқа ерте кетеді, иногда шай ішпей кетеді. Сосын арасында олардың графиктары определенный емес та, сағат 9-да келуі мүмкін жұмыстан, 10-да келуі мүмкін, сөгізде отырып барлығымыз бірге шай ішеміз. Демек, сені ешқандай бір жаңағы ерте тұр, мынаны сүйт, мынаны бүйт деп жаңағыдай міндеттеген жоқ, иә? Жоқ, ештемеге міндеттемейді. Әлі күнге дейін келін болып түскенім 2 жыл болды, бірақ әлі күнге дейін ештемеге міндеттелмейді. Негізі өздері маған көмектесіп, жаңағы менімен ақылдасып, барлығы маған үйретіп, ешқашан маған дөрекі сөйлеп көрмеген. Мейлінше маған қалай айтса болады, көңіліме қарап сөйлеуге тырысады. Демек, ата-енең сенің көңіліңе қарайды. Енді қарашы, Анель, жалпы сен келінсің, иә? Жалпы келіндік қызмет, келіндік міндет, келін шай деген болады, иә? Ата-енем менің көңіліме қарайды, ата-енем ұйықтай бер деп айтты екен деп, мысалы, жата беруге дұрыс қаншалықты дұрыс? Жоқ, дұрыс емес. Оның өзінің орындары болады ғой. Жағдайға байланысты ғой, өзінің орындары болады. Демек, сен өзіңді бір келін емес, сол үйдің бір қызындай өзіңді сезінесің бе? Қандай да бір қиындық бола ма? Мен шаршадым, не болмаса менің ан істегім келмейді деген сияқты. Енді келін болып түскенім 2 жыл уақыттан асты ғой, бірақ онда шаршадым деп айта алмаймын. Өйткені ол кісілер мені жақсы көріп, мені сыйлап тұр. Мен неге ол кісілерге жаңағы олар үшін барлығын істемеске, мен олар үшін барлығын істеуге тырысамын да, қонақтары келсе де барлығын істеп, өзім жүгіруге тырысамын. Сол. Енді, Анель, айтшы, жалпы адам болғаннан кейін адамның өзінің қалауы болады, иә? Бір өзің қалауыңша өмір сүріп, біз бір ешқандай жаңағы қағидаға жаңағы бойынсынбай, иә, солай өмір сүргің келетін кездер болатын шығар. Иә, солай өмір сүріп келе жатырмыз. Рахмет. Қазір жалғастыратын боламыз, Анель. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тікелей эфирге қосайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, қайырлы кеш. Саламатсыз ба. Сараба, қош көріп келіп, жаркелге де. Мен мына пікір айтайын деген. Жақсы тыңдап отырмыз. Келін жаққа мына көңілім толмай отыр. Атаме келін қара заман ғой қазір, атамы заман. Енді келешекте ата-ананың қадірін білсе, сыйласа жақсы ғой. Қазір негізі келіндерге өте қарным ұшады. Мына WhatsApp ғаламторда отырады. Қыздарын, ұлдарын, келдіңдерін де қыздарын ашуға барып үйретпейді. Балалары әр өзі ғаламторда отырады, өздері де аналар ғаламторда. Сосын осы қолым істемейді. Өзінің өмір тарихын ашып өт. Енді ол ұйықтай бердің бе, ұйықтай бергі де болмайды ғой. Атамен шығарып сау, құрметті көрек қой. Енді көрермен, жаңа айтып қалдыңыз, әлеуметтік желіде, жаңағы интернетте отырады деп. Интернеттен қазіргі кезде келіндердің үйренетіндері көп. Мысалы, қандайда бір тамақты жасау керек болса, содан қараймыз, иә, мысалы. Ол бізге керек дүние ғой. Мүмкін сондай бір ата-енеме жағай, не болмаса тағы бір дәмді тамақ пісіріп берейін деп, мүмкін солай қарап отыратын шығар. Ал оны қазіргі енелеріміз, жаңағы үлкендеріміз дұрыс түсінбей жатуы мүмкін. Бұған қалай қарайсыз? Бұрындар енелерім ғаламторға қарамай ақ пісірді ғой. Енді ол кезде ғаламтор болмады ғой. Енді бәрібір кісілер үйренді ғой. Енді енеге қарап, кішкене қас қабаққа қарап, сыйлап, соны ас үйде болып қасында қыздарын келешекте үйретіп десе болады ғой. Бірге осы қолымыз тимейді деп, енді пісіріп көпке топырақ шашпен, бірақ пісіріп жатқан келіндер жоқ, әйтеуір ғаламторда отырады. Білімі де ғаламтор болып кетті, сарапымыз жақсы екен, кітап оқиды, кітап оқиды, өте сүйреді. Рахмет сізге, өзіңізді таныстыра өтіңіз, қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Енді, Анель, жаңағы
немізді жалғастырсақ сұрағымызды. Жалпы өзіңге бір сондай кездер бола ма? Енді бір атынеңнен бір жаңағы қысылып деген сияқты, өзің емін еркін бір өмір сүргін келіп, я, мысалы, осындай кездер болып тұра ма сенде? Кейде болады, қысыласың ғой енді, қанша деген менде атынең, қанша сыйлап, қанша нетсенде, олар саған қатты сөйлемесе де, бірақ олардан кішкен ұяласың, сыйласың, қысыласың, өз әкешең сияқты болмаса, өзі әкешең болмаса да, енді өз әкешең үйтіп қысылмайсың ғой, мына үйде енді келгеніме екі жарым жыл ғана болғандықтан, кішкене арасында болып тұрады, бірақ ол кісілер маған ондай қатты сөйлемесе де, өзім де сондай ішімде болады. Демек, атаңыз сізді қызындай көреді, иә? Шарап, айтыңызшы, жалпы келінді қызындай көре ала ма ене? Әрине көре. Жалпы дұрыс па? Қызындай көре. Әрине дұрыс. Үйтіп алалауға болмайды. Ол да біреудің әлпештеген қызы. Асырап, сондай жерге жеткізген. Мысалы, мен өзімнің де екі келінім бар. Келіндеріңізді қызыңыздай көресіз бе? Келіндеріме ризамын, мамалап тұрады, өзім де жақсы көрем. Ақылдасып, сөйлесіп, енді бірге тұрмаймыз, енді алғаш балалар миллионгеннен кейін енді жат болып кетпесін деп қолымызда бірге тұрдық. Бір жылдан, екі жылдан, сосын кейін енді жарайды, көзіміздің тірісінде жеке үй болып үйренсін деп жеке шығардық. Бірақ екеуінің де немерелеріне көмектесіп, төрт немерем бар, өзім бағып, қағып, көмекте, қызметте жүрсем де, бір жағынан көмектесіп жүрдім, ақыл кеңесімді айтып жүрдім. Енді Шарап, айтыңызшы, жалпы жаңағы үлкен той болып жатқан кезде енелер айтып жатады, иә, мен келінімді қызымдай көремін деп, иә. Жалпы осы сіз дұрыс айтылған ба? Не, мысалы, қызыңыз сіздің 11-ге дейін ұйықтайды, иә? Ал келініңіз мысалы 11-ге дейін ұйықтаса, сізде жаңағы қандай көзқарас пайда болады? Мысалы, ол енді әр адамның өзінің сана сезіміне, тәрбиесіне байланысты, балам. Мысалы, ол сана сезімі жоқ, тәрбие көрмеген қыз, ой, маған бәрібір не десе, о десін, ұйқым қанбайынша мен тұрмайын деп жата береді. Ал енді сана сезімі бар. Енді сіз басында айтып қойдыңыз ғой, мен сені қызымдай көремін. Демек, ол соны солай қабылдап тұр. Енді не істеуіміз керек? Қабылдаған мен бәрібір ана қызың өзіне түйсік болу керек. Мүмкін қызымдай көрмеймін, келіннің орны келін. Қыздың орны бөлек деп, мүмкін ең басында келін түскен кезде анықтап алуымыз керек пе? Осы қалай? Жоқ, анықтаудың керек жоқ, бірақ енді кішкене келін енді қанша дегенмен қыз емес қой, енді шолжаңдап қызы сияқты ішінде қанша деген бір иба деген болады, бір тәртіп деген болады кішкене мысалы. Соны сақтауға тұрсы көріп, ол ақылды қыз болатын болса, жақсы тәрбиелеп өскен, ол қыз өзі түсінеді. Менің мына жатысым дұрыс емес, мен мына үйге келдім ғой, ұят шығар деп мысалы, енді қыз енді өз қызын жата береді. Енді арғалай болып жүрді. Бәрібірде бір ортасында не бар? Мен айтып отырам ғой, енді ол да біреудің әлпештеген қызы ғой. Мен оны неге келісіп түртпектеуім керек? Мен оны тәрбиелеуім керек өзіме. Егер бірімен бір қатынастары жақсы болатын болса, ара қатынас, сыйластық болатын болса, ол үйде әрқашанда татулық болады, сыйластық болады, әрқашанда ынтымақ болады ол үйде мысалы. Сондықтан мен соны ойлаймын, ол несіне ана? Мысалы, өзінің қызына былай, ана біреудің, ол да сенің балаңды сүйіп келді, балаңа қосылды, ол да сенің балаң. Ертең соған өзіңнің күнін қарайды. Қызың мысалы, өзімен өзі кетеді, басқа үйдің түтін түтетіп. Ал енді ана келінің қолында. Қызың да бір үйдің, бір әулеттің келіні болады. Иә, келіні болады. Ал енді мына үйіңе келіп отырған келін, ертең соған күнін қарайды, мысалы. Ол ақылды болса, келініңменен тату тәтті жақсы өмір сүретін болсаң, бір семьяда. Рахмет, Шарапа, демек сіздің айтып отырғаныңыз, сол өзімнің орнымды осы келінім басады ғой деп ойлау керек дейсіз ғой. Рахмет, Шарапа, бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен, тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сіздің ойыңыз қандай? Өзіңізді таныстыра өтіңіз, қай жақтан хабарласып отырсыз? Шымкент қаласынан. Қайын жұртқа қызын үйреткен дұрыс болады, соны сұрайын деп жатқан ғой. Өзіңіз отбасылысыз ба? Жоқ, өзім отбасылы емеспін соны. Қайын жұртқа қызмет етесіз бе барған кезде? Соны білгіңіз келе ме? Күйеу бала жалпы көмектесу керек пе, жоқ әлде төрге шығып отыру керек пе деп сұрағыңыз келіп тұр ма? Иә. Рахмет сауалыңызға. Шарапа, қазіргі күйеу балалардың жалпы
ойындағы сауал осы ғой деймін, я? Жалпы, өздерінің қызметтерін білмей жатады. Осы күйеу балалардың қызметі қандай, соны айтып өтіңізші? Енді күйеу балада енді жақсы болатын болса, тәрбиелі болатын болса, ол да өзіңнің ұлыңнан кем емес қой, мысалы. Мен енді осы өзімде күйеу бала болмаса да, мына әкпесіңлерімнің, мысалы жақын туыстардың күйеу балаларын көріп жүрдім. Осы мамалап ішіне кіріп, оның әуелі білмеген адам оның қайсысы ұлы, қайсысы келін екенін білмей жатады. Ол дегенің сыйластық, бір-біріне дегенің. Ол дегенің тәрбие, ол дегенің иба, мысалы, қандай. Шарапа, жарасып тұрады. Қайын жұртқа барған кезде, күйеу бала төрде отырмай, барлық жұмысты атқару керек пе? Енді жаңағы көрерменіміз осыны сұрап отыр. Өзі білмей жүрген сияқты, не істеймін? Әрине атқару керек, көмектесу керек. Ол ер жігіт қой. Мен күйеу аламын деп төрге шығып отыратын болса, оның өзіне ұят емес бастан кейін. Ол ер жігіт. Қайта қоян қолтық кірісіп кетіп, маған беріңіз, мен жасап тастаймын десе, ой айналып кетейін, сен не деген керемет баласың деп оны жақсы көріп қалмай ма қайта? Ақылды бала екенсің, мына тәрбиелі бала екенсің, көрген жердің баласы екенсің деп. Егер балалар келін күйеу бала тату болатын болса, ата енеге жақын болатын болса, онда құда жекжат та, ағайын туыс та тату болады. Міне әңгіме қайда жатыр. Рахмет, Шарапа. Дәл қазір сөзімізге тұздық болар бір бейнесюжетке кезек берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Келін қай елдің отын жағып, қай жердің түтінін түтетсе, сол келген жері өз жұрты болып табылады. Барған жеріңе судай сіңіп, тастай бат деген сөз осыны меңзейді. Қазақи тәрбиенің ықпалында өскен қазақ әйелдерінің қай-қайсысы да отбасының беріктігін сақтауға мүдделі. Өзі сүйіп қосылған жарының ағайын туысын бөліп жармай, жақсы көріп құрмет көрсетеді, мерейін тасытады. Осыған байланысты отбасы діңгегінің мықты болып, тамыры жайқалып өсуіне өз жұртының тигізер ықпалы орасан. Отбасының беріктігі әйел адамға байланысты, ал оның барлығы қыздың алған тәрбиесіне әкеледі. Сондықтан болашақ отана ретінде жастайынан өзге үйдің адамы екенін ұғынып, ибалылық пен имандылықты санасына сіңіріп, қызмет етсе пайдасы мол болмақ. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғы тікелей эфирде өтіп жатыр. Бүгінгі біздің тақырыбымыз қайын жұртқа қызмет деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Енді Анел, айтыңызшы, жалпы сізді енеңіз, атаңыз өзінің қызындай көре ме? Осыны толығырақ бір ашып айтсақ. Әлде бір келін деп, бәрі бірде бір кішкене бола ма сондай бір көз қарас, келінсің ғой деген сияқты? Енді олай бетіме басып көрмепті осы күнге дейін. Енді айта бердім ғой қайта-қайта, екі жарым жыл ғана болды ғой үйленгенім. Енді алдыда бір бәрі не болатын Алла Тағала ғана біледі ғой. Енді бетіме басып келінсің, орныңды біл деп бүйтіп айтып көрмеді. Былай бір кездер бола ма жалпы? Мысалы, бір жерге барып, тамақ істелмеген кездер, мысалы, ыдыс жуылмаған кездер болады, үйді жинай алмайтын бір уақыттар болып жатады ғой осындай кезде. Кейде болады, ондай кезде енем түсінушілікпен қарайды да, маған өзі көмектесіп, өзі тамақ жасай салады. Сосын үй жинайтын кезде мен өзім үй жинаймын. Шарап, айтыңызшы, жалпы келіннің міндеті қандай? Келін болып түскен күннен бастап келін не істеу керек? Осыны кәдімгідей жеке-жеке саралап айтсақ. Енді келін барлық шаруаны келіннің мойнына жүктеп қойғанымыз дұрыс па? Енді жүктеп қойған әрине ол дұрыс емес. Ол да біреудің әлпештеп өсірген баласы, мынау бөтен үйге келіп отыр әлгі қыз жат жұрттық деген сол ғой, ол да оңай емес, келесіп үйренісіп кету, біреудің арғарай болса, басқа үйден тәрбие алды, тәрбие алып келді, басқа адамдар, басқа үйден, басқа ортадан шықты, жаңа орта келді, ана адамдарды түсінбей білмей жатады. Сондықтан менімше осы жерде ананың, ененің рөлі өте жоғары болу керек деп ойлаймын. Қарағым, шырағым, кел, бер кел, мынадан бастайық, мынандай білмеген жеріңді менен сұра, кәне бірге істеп жіберейік, сөйте ғой, бүйте ғой деп, үлкен түсіністікпенен, мысалы,
ана өзінің бауырына тартып келіні үйрететін болса, бұндай жерде әрине өте тату тәтті семья бастауда, ол да мама, ол да іші жылып, мисал, жақсы көреді, кім жек көреді, біреу бауырына басып тұрса. Сондықтан осы бірінші үрінен бері осында бір жылы ыстық бір қарым-қатынас керек. Онсыз болмайды. Келіннің жақсы болуы енеге байланысты ғой, иә? Иә. Айтады ғой, келін ененің топырағына жаралған, ол қазақ бекер айтпайды оны. Сондықтан енді бүгін ененің айнасы деп жатады. Өзіңнің болашағың, балаларыңның болашағы анасы, өзіңнің мәпелеп өсірген ұлыңның жан-жары, жары, иә, мысалы. Мен оған оны неге мен түртпек деуім керек? А бірақ өкінішке орай соны түсінбейтінде келіндер болып жатады. Бүйректен сирек шығарып, мен енді алысқа бармай ақ қояйын, өзімнің әні келіндерім жақсы тәуба дедім ғой, бір құрбым болды жақын, осы Алматыда тұрады, осы жерде қыз ошақта. Сонда ана келіні осы көйкөк деп үйіне бара қалсақ дейді, балам ештеңке демейді, мамалап тұрады дейді, осы келдің ба кеттің ба демейді, өтірік бер жағынан ғана күліп қойып дейді. Үйге келгенде әуелі үйге келмей өзінің төркініне кетіп қалып, хабарласпай сол жақтан қайтып кетіп жататын кездер болады дейді. Сол кезде қатты налыйым, ренжиім, әй бәлем, кейде қарғайтын кездерім де болады дейді. Ойпырмай басыңа келсін, әлгі атаңа не істесең алдыңа сол келеді деген. Ертең тура өзің сияқты өзіңе ол қыз өсіріп отырсың, келін тап келсін саған деп налып қатты ренжитін кездерім де болады дейді. Бірақ баламның көңілі үшін үндемеймін, екеуінің арасына түскендей болмайды. Мүмкін басында өзі бір қателігі жіберіп алған шығар. Енді ол өзінен қателігі болмаса керек, енді ана өзі кішкене былай еркін еркеле өскен қыз болды ғой деймін, или өзінің сол тәрбиесі солай болды ма екен. Енді Шарапа, жаңа өзіңіз сөзіңіздің басында айтып кеттіңіз, иә, қызды жаңағы еркелетіп өсіріп, иә, қызды төрге отырғызамыз деп, иә. Енді осында еркелетіп өсірген қыз бірден келін болып түскен кезде оған деген қарым қатынас, иә, қандай болу керек? Ол мысалы есті бола қоя ма ол жерге келіп? Қалай сонда келін барлығын біліп бару керек па? Мен міндеттімін, мен келінмін, мен сағат алдыда тұруым керек, мен барлық шаруаны жасауым керек дей ме сонда? Оны үйде үйрету керек. Мен айтып отырмын ғой, жаңа басында кішкене бір айтып кеттім. Менің әжем, менің анам айтып отыратын. Біз кейін әлгі мектеп бітіріп кетерде осы мінекей ержеттіңдер, бізге үйдің шаруасын бәрін істетті. Істегенің маған жақсы, үйренгенің өзіңе жақсы. Ертең өзіңе басыңа келеді. Сондықтан барған жеріңде осындай тәрбиелі, көргенсізді қызды дегіздіртпей, осы жаман ат келтірмей, барғанда солай істе, бұлай істе деп. Енді Шарапа, бұның өзі тәрбие, иә? Иә, тәрбие. Енді мысалы қараңызшы, тәрбиелеу, тәрбиелеу деп барлық неге келген кезде тәрбиені айтамыз, иә? Ал тәрбие деген сөзді әркім әртүрлі түсінеді. Мысалы, енелер, иә, тәрбиелеудің өзін бұйыру, ұрысу, міндеттеу деп түсінуі мүмкін ғой, иә? Ондай енелер де бар. Ондай енелер бар. Сен кімсің? Келдің, сен менің келінімсің. Мен істемеймін, сен істеуің керек. Соны істету үшін мен сені алдым. Ол әрине дұрыс емес. Ол әрине дұрыс емес. Ол бала ғой. Ол бала білмейді. Сондықтан енді аналық пенен сол үйретуге тырысу керек. Жаңа басында да айтып жатырмыз ғой. Ондай ол, оның түбі ақыр жақсылыққа апармайды. Оның кейін ол ана ертең келіннің тілі шығады, ертең мынау шығады, теке тірес деген болады, енді ажырасу дегенге болады, сосын кейін құда жекжаттың арасына сызат түседі деген сияқты. Апа, енді өзіңіздің екі келініңіз бар біздің білуімізше. Енді өзіңіз қалай қарайсыз келіндеріңізге? Енді басында айтып кеттім ғой, тәуба шүкір, келіндеріммен жақсы алғаш бірге тұрдық, қазір енді бөлек тұрады. Анда санда бір істемеген істеген істері бір ұнамай қалған кездер бола ма? Істемеген істері, істеген істері ұнамай қалған кездер болғанда ескерту жасап айтамын. Бірден айтасыз? Бірден айтамын. Бала, мынауың дұрыс емес, мынаны былай емес, былай істеу керек еді, неге сен ақылдаспадың, неге сен айтпай істейсің, осың дұрыс па деп. Сөйткенде кейде ойланып қай, ой, мама расында да сөйту керек еді, кешіріңізші, екінші олай жасамай. Айналып келіп сізден кешірім сұрайды. Енді Анель, айтыңызшы, жалпы кейбір келіндер болады, мен келінмін, мен үндемеуім керек деп барлық нәрсеге көз жұма қарап үндемейтін келіндер болады, иә? Жалпы барлығын ішіне түйіп жүреді, иә? Осылай болған дұрыс па жалпы? Не болмаса, мысалы айтатын кезде айтып, иә, өзінің де ойыңды бір қосып, иә, сен де сол отбасының мүшесі болдың,
Сенің де ол жаңағы анаң деп жатырмыз, әкең деп жатырмыз. Мүмкін осындай бір дүниелер керек па бізге? Қалай ойлайсыз? Менің ойымша, ішінде сақтап, үндемей қою ол әр кезде, әр қалай. Ситуацияға қарайсың ғой. Үндемейтін жерде үндемеу керек. Сөйлеп, өзіңнің ойыңды айтатын кезде, өзіңнің ойыңды айтып, жаңағы ақылдасу керек. Сен үндемей қалсаң, ол үндемей ішінде бәрін сақтай берсең, бір күні шығады, ол менің ойымша дұрыс емес. Ол сосын айтады ғой, медицина бойынша ол кішкене үндемеген сайын ішінде қалып қойған зат ауруға айналады деп. Сол мен бойынша ашық сөйлесіп, барлығын басын ашып алып айту керек. Сіз өзіңіздің келіндік міндетіңіз қандай деп ойлайсыз? Келіндік міндетім әке шешеме, ата енеме, мама, әке мама деп айтам. Ата енеме шайларын беріп, дәмді тамақтарын пісіріп беріп, тәттілерін пісіріп, көңілдерін аулап, олармен әңгіме айтып, барлық сырларымен бөлісіп, өзінің әке шешемен қалай сөйлесесің, солай бөлмей, жармай солай сөйлескен дұрыс деп ойлаймын. Енеңізді анаңыздай көресіз бе? Иә, анамдай көремін. Ол кісінің маған жасап жатқан жақсылықтары өте көп, әлі күнге дейін жасап келатыр. Енді бір кейде бір ой болмай ма, бәрібір де бұл менің анам емес қой деген сияқты. Енді қалайсың, айтады ғой қазақта, сен таңдап сүйген жарың жақсы да, оны туған анасы неге жаман болу керек деп айтады ғой. Сол себептен мен ойлайым, жолдасының анасы маған да ана. Енді отбасы болғаннан кейін ұдыс аяқ сылдырламай тұрмайды. Бәрі бірде бір келіспеушілік болады. Жаңағы айтып жатамыз ғой, үйде жаңағы ас бөлмеде екі әйелдің жүруі тіптен қиын деп жатады. Осындай кезде не істейсіздер? Бірігіп, бірлесе жұмыс істейсіздер ма ас үйде? Жоқ, мамам екеміз. Әлде жаңа басында айтты ма сізге, сен осыны жасайсың, мен осыны жасаймын деген сияқты? Жоқ, жоқ, бізде плавлинна қалай айтса болады, өзімен өз солай кет қалды да, мама бізді кішкене андай заманауыйда, өзі жасайтын кезде өзі жасайды, мағам көмектесіреді, мен мамаға көмектесіремін, солай бір өміздің тілімізді жақсы түсінеміз да, и тез тіл табыс кет. Ешқандай қиындық жоқ? Ешқандай қиындық жоқ, Аллаға шүкір. Жалпы Бауыржан атамыздың келіні, Зейнеп апамыз айтқан екен, жат жерге келген келін неге өзін еркін сезінбеуі керек? Неге өз ойын ашық айтпауы керек? Осы жөнінде айтыңызшы? Енді артық еркін, еркінсіп сөйлемейін дейтін шығар. Мысалы, әлгі үндемеген үйдей бәледен құтылады, одан үндемей құтылайын деген. Ол да негізден бір себепте де дұрыс үндемеген. Бір себепте де, бірақ деген мен де айтып, ақылдасып ортаға салған ол әрине дұрыс. Енді өзіміз жалпы бізге бұрыннан келе жатқан тәрбие бұл өсиет қой, ойыңды ашық айту, көзге тік қарау деген сияқты дүниелер. Енді неге біз жаңағы келіндерді осындай дүниелерден шеттетеміз? Енді шеттету деген, мысалы, мен тек шеттетпеймін ешқашанда. Енді бұл сіздің жағдайыңыз. Жалпылама айтсақ, Шарапа. Мысалы, сіздің отбасыңызда жақсы, келіндеріңіз бен қарым қатынасыңыз жақсы. Бірақ біздің экранның ар жағында қаншама көрермендеріміз отыр. Мысалы, ене мен келін деген тақырып, ол бітпейтін дау. Бітпейтін, оны жаңағы сағаттап, күн, мысалы, айтсақ та айта беретін әңгіме бұл. Енді өмір болғаннан кейін әрқалай жағдай болады, дегенмен де ортақ тіл табысуға тырысу керек, ақыл керек бұндай жерде. Бір-бірімен мына мысалы айтады ғой, әлгі сөз қуған бәлеге жолығады деп. Мысалы, сондықтан сөз қуыспай, үлкен-үлкендігін жасап, кіші-кішілігін жасап деген сияқты, соның жігарасын ажыратып, бір ортақ іске келсе, менше бәрі дұрыс болу керек деп ойлаймын. Енді мынандай дүние бар, маған енем қандай жаңағы ара қатынасы қандай болды, мен де келініме дәл сондай ара қатынаста болуым керек деп жатады. Бұл жалпы дұрыс па? Енді кезінде бізге осылай жасаған деп те үлкен жаңағы кісілеріміз айтып отырады ғой. Ол да дұрыс емес. Ол да дұрыс емес. Ол жағдайға, уақытқа, ыңғайына қарау керек деген сияқты. Мысалы, енді әртүрлі адамдар болады, әртүрлі мінезде болады. Мысалы, өте қатал енелер де болады, осы түкке тұрмайтынан бір кінә тауып, соның бір сағын сындырып,
осы сөйтіп, осы жаңшып, осы сондай болғысы келеді, мысалы, ол да дұрыс емес. Ал енді менің енем сондай болған, мен де келініме сөйтім деген дұрыс емес. Өйткені ол өзінің әлпес деген ана ұлының алып келген жары. Сондықтан сол жағынан да қарау керек. Енді адам баласы болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін, енді адам, мысалы, қателеспей тұрмайды, әттеген не дегендерде болып жатады. Енді, мысалы, енді менің келіндерімді ойлап қалатын шығар осы осы, бірақ енді біздің арамызда бір үлкен дау дамай, анау-мынау деген болмаған сияқты. Оның үстіне ана балаларға да байланысты. Менің балаларым, әлгі баяғыда шешем айтатын, бір қыз туып алып, балаларым жуас, ертең көргенсіз жерден жаман әй келін алсаң, ертең аузыңа су тамызбайды деп. Соған ойлаймын, тәубе шүкір. Балаларым амалап тұрады менің, мама шайшты, мама сүйттің ба, деп тұрғаның кейін оны көріп тұрған келін де ойлайды, мұна сонда болмайды екен ғой деп. Ене мен келіннің ара қатынасы жақсы болу үшін жаңағы баласының да рөлі маңызды деп отырсыз ғой? Әрине, маңызды. Баласы да түсіне білу керек. Енді арасында, мысал, әрқалай болады. Сол ана өзінің жары ғой, ақырын айтып қой, бұл үлкен, сол менің мамам. Егер сен мен үшін сүйетін болса, мамамның көңіліне қара, сен мамама сүйтпе, бүйтпе деп, егер ер жігіт қолына алып отыратын болса, менше әйел адам алыс кетпейді. Кейбіреулер болады, қарамайды, өзінше не істесе ол істесін деп, ынжық, сөзін батыра майтын, айтқыза майтындар болады, ондай кезде енді жағдай қиын болып кетеді. Енді Шарапа, рахмет, дұрыс айтып отырсыз ғой барлығын. Бірақ айтыңызшы, мысалы, келінді қатал ұстаса, бұл бір ескіліктің көзі деп жатады, иә? Ерте заманда осылай келіндерін қатал ұстаған деген сияқты, иә? Ал мысалы енді айтыңыздаршы, қазіргі уақытта келіннің міндеті қандай? Қайын жұртқа келгендегі міндеті неден бастау керек жалпы? Енді жалпы сыйластықтан бастау керек, өзінің орнын білу керек, қай жерге келгенін білу керек. Сосын тағы да әлгі тәрбие тал бесіктен дейді ғой. Тал бесіктен алған тәрбиесіне байланысты. Сосын өзінің ақылына байланысты, мысалы, ол әйел адам қыз бала, мысалы, қанша деген болатын болса да, өзінің ақылына да салу керек, мысалы. Оның, мысалы, енді шешесі арғылай болуы да мүмкін, арғылай тәрбие де бермеу мүмкін, бірақ қыз ақылды болуы мүмкін. Дұрыс айтасыз ғой, Шарапа. Сол қай жағы дұрыс, қай жағы соны ыңғайын табу керек. Енді, Анель, айтыңызшы, жалпы әртүрлі келіндер бар, иә? Жаңағы қайын жұртқа қызмет етіп, барлық дүниенің шаруаны жасап, иә, жүрсе де жақпайтын келіндер болады, иә? Болады. Жалпы не істеу керек, енеге қалай жағу керек? Енді сыйлау керек, жақсы көру керек. Енді басында бұның барлығы болады. Иә. Бірден келін болып түскеннен кейін әрине сыйлайды, иә, бір-бірін. Жақпай жатса. Өзіңіз қалай енеңіздің көңілін табасыз? Сырласамын. Біз енді айтып тұрмын ғой, ойымызды барлығымыз ашып алғанбыз, ашық сөйлесеміз. Бірдеме ұнамаса, сразу мамам да маған айтады, мен де мамам айтам. Сөйтіп айтқаныңыз бірден бір ұнамай қалатын жақтары болмай ма? Жоқ, қатты айтпаймын ғой, өзім мамама айтқан сияқты, ақырын сырласып, ол кісі де маған жаңа ақылын айтады, мынауың типа енді дұрыс емес деген сияқты. Сол кісілердің көңілдерін табуға тырысамын ғой, енді қанша барлығын істеуге тырысамын ғой. Рахмет, Анель. Ардақ ағайын, дәл қазір келесі бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Қазақ жар жұртқа келген келінге тұра бас салып зекмеген, ешқашан жасытпаған, әбден сол үйге балдай батып, судай сіңгенше қамқор болып, көңіліне қаяу түсірмей тәрбиелеуге тырысқан. Қазір ене мен келін арасындағы қарым-қатынастың шиеленіскені рас. Халық аузында қайын жұртың міншіл, жағаңның қызылдығына, қолыңның ұзындығына қарайды. Жуас болсаң жүндейді, мықты болсаң күндейді деген сөз бар. Бүгінде жаңа түскен келінді күңдей жұмсап, бар шаруаны мойнына асып қоятын енелер баршылық. Алайда келіннің де ет пен сүйектен жаралғанын естен шығармаған абзал. Оның да өзіндік көзқарасы, пікірі бар. Жат жерге келген келін неге өзін еркін сезінбеуі керек? Неге өз ойын ашық айтпасқа? Керісінше, үйдегілердің онымен санасып, отбасының бір мүшесі ретінде қабылдауы керек емес пе?
Хабарымызды жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрерменнің ойы қандай екен? Саламатсыз ба, Раушан апа? Қалыңыз қалай? Саламатсыздар ме? Жадырап отам. Саламатсыз ба? Бүгін мына өте иманды, өте мәдениетті ата-анасына рахмет, ата-енесіне рахмет, мына келіп отыр екен. Түрінен көрініп отыр ғой, қандай адам екен. Өзінің анау имандылығына, мәдениеттілігіне қарай шығар. Анау ата-енесін сыйлап отырғаны мәдениетті түрде. Жылы-жылы сөйлесең, жыланымен шығады дейді, тағы мынау ентігін басталайын деп тұр. Біздің мына хордың ардагері Шара, танып отырсың ба? Біздің хордың солисткасы, әншісі. Шара, мен саған сұрақ қояйын деп едім. Анау, мысалы, күйеу баланы барлық енелерге топырақ шашпаймын. Күйеу баланы ертіп жаңағындай басынып алатындар бар, соның келінге де маза бермейтін енелер бар. Соның кейіна, мысалы, қайын жұртқа көмектесейін десе, жаңағы адамдар айтады бір қазіргі сөз подкаблучник дей ма, немене бәлі? Сен сондайсың, сен соның айтқаны шықпайсың деген көмектеспейін демейді. Ол бір біздің заманымыздағы келінде не де емес, біздікі өте басқаша болды ғой. Қазір тіптен басқаша. Өте мәдениетті, иманды, тәрбиелі, ененің бетіне келмейді, жаңағындай өрескелі қылықтарын көрсетпейтін қазіргі кезде басқаша. Шара, осыған қалай өзің ойыңды айтсаң. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апа хабарласып, осындай сауал қойып жатқаныңызға. Айналайын, хабарласып жатқаныңа рахмет. Енді осы мен ылғи байқаймын, осы хабар жүргенде сен ылғи сұрақ қойып отырасың. Үнемі атсалысып отырасың. Дұрыс қой айтып жатқан, енді заман ағымына қалай енді әрқалай болады ғой. Енді жаңада бастан айтып жатырмыз ғой, ол тәрбиеге, ұшқан ұясына байланысты деп енді. Енді әлгі жаман күйеу қайыншыл деп жатады, ол да дұрыс емес енді. Мысалы енді екі жаққа бірде енді ол күйеу ала болғанменен енді ұлы сияқты болып кетті, оның да көмектескен артық болмайды. Сондықтан енді бірімен бірі тату болғанға, бірін бірі сыйлағанға, бірін бірі әспеттегенге не жетсін әрине. Әрқашанда егер бірлік болса, татулық, ынтымақ болса, бақыт та сол жерде. Ынтымақ та сол жерде, жақсылық та сол жерде. Шарапа, жаңа ең алғаш бізге Шымкент қаласынан хабарласқан жігіт бар, иә? Сол жігіт, мысалы, расымен де қайын жұртына барып көмектессе, оны тіптен достары, тіптен өзінің туыстары да айтатын шығар, сен әйеліңнің сөзінен шықпай, сол жерге тіпті жиі барып кеттің, көмектесіп те жүрсің деп, иә? Мүмкін қазіргі күйеу балалар содан қорқатын шығар, иә, осындай сөзден. Барып көмектескісі келсе, бір сөзден қорқып тұрады. Анель, айтыңызшы, сіздің жолдасыңыз жиі барып тұрасыздар ма, көмектесе ме деген сияқты? Жиі болғанда айына бір екі рет барамыз. Бір рет барамыз, енді екі айда бір рет баратын уақыттар болады. Қол тигенге байланысты ғой, өйткені жолдасымда мен жұмыста. И өзің жаңа футбол ойнайды, футболист. Анель, сіздің сөзіңді бөлейін, біз хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен сіздерге сұрақ қоятын, не жерде мен орамал байлап отырған, намаз оқитын қыз отыр екен. Менің қызым да осылай орамал байлайды, ұзын көйлек киеді. Кейі болан бес уақыт намаз оқиды, қызым да бес уақыт намаз оқиды. Мен сіздерге сұрақ қоятыным. Мына бет... Тыңдап отырмыз сізді? Үзіліп кетті ғой. Әттең бір ой айтайын деп еді, үзіліп кетті. Анель, сондай кезде бір жаңағы жолдасыңыздың туыстары айтар ма, сен тіптен жаңағыдай Раушан апа айтқан сияқты. Әйеліңнің жағыңа көп көмектесіп, сол жақтың жұмысын істеп жүрсің деген сияқты. Жоқ, үйтіп айтпайды ешкім. Және де ешкім үйтіп айту хақылары жоқ деп ойлаймын. Өйткені екі жақтың ата-ана болған соң, бірдей қарау керек. Өйткені сенің ата-анаң, менің ата-анам деп бөлсек ол болмайды ғой. Бір-бірімізді сүйіп қосылып, сыйлаған соң екі жақтың да ата-анасын бірдей жақсы көріп, көмектесіп, барынша көңіл бөлуге тырысу керек деп ойлаймын.
Енді мысалы қазір көбінесе енелер салт-дәстүрді желеу етіп келіндерін қолдай жұмсайды деп жатады, иә? Жалпы өзіңіздің де бір құрбыларыңыз, иә, әпкелеріңіз, сіңілеріңіз бар шығар. Жалпы осындай дүниелерді айтатын енем күн көрсетпейді деген сияқты, иә? Жалпы сіздің ойыңыз қандай? Енді әр отбасы әр түрлі ғой, әр адам әр түрлі, барлық адам бірдей емес. Әркімнің сана-сезімі әр түрлі, біреу келінін қолдай көрсе, біреу қызындай көреді деген сияқты. Енді өзімнің енем ондай болмағандықтан басқалар туралы жаман айта алмаймын да. Ондай естімедім. Шарапа, енді тұрмыс құрмай тұрып естігенмін, қазір ондай естіген жоқпын. Шарапа, енді айтыңызшы, көбісі қазір түсінбей жатыр, иә? Жалпы қайын жұрт деп, мысалы, жаңағы келінде қайын жұрт болмайды деп айтып жатады, иә? Ал жаңағы жігітте қайын жұрты болады деп жатады, иә? Қыздың ата-анасы. Ал барған жері қыздың өз жұрты деп аталады, иә? Шыққан жері төркіні деп аталады, иә? Бұл қаншалықты дұрыс, соны ашып айтып беріңізші, мысалы, көбісі түсінбейді осыны. Мысалы, келін барған жерін қайын жұрт деп айта ала ма? Жоқ, әлде болмай ма бұндай? Қайын жұрт деуге келмейді, енді ол өзінің өз жұрты ғой, енді келді, біте қайнасып сіңіп кетті. Өзі сол үйдің балаларын өсіріп жүр, соның дастарханын жайып жүр. Қыздарды тәрбиелегенде айтамын, сен жат жұрттықсың, бұл сенің үйің емес, сенің өз үйіңе барасың деген сияқты айтылады ғой? Айтылады, иә, қыз жат жұрттық дегенде сол өзіңнің үйің. Өзіңнің келген өзіңнің. Демек, қайын ене, қайын ата деп айтуымыз дұрыс емес пе сонда? Жоқ, ол да дұрыс қой енді, қайын. Қайын деген енді қазақтың өзінің сөзі қой енді. Өзінің ана тумағанын қайын жұрт деп айтып отыр. Ал енді ана келген қыз, менің бұл қайын жұртым демейді. Менің өз жұртым, өзім келген, өз босағам келіп түскен. Өзімнің мына босағасына аттаған ақ босағам өзімнің. Менің үйім осы жерде өніп өсем. Мен осы үйде осы тұқымның мен бала шағасын өсірем, мен мысалы деген сондай оймен қыз бала келеді. Демек, келін қайын жұртым деп айтпай? Қайын жұрт емес. Ал енді күйеу балаға ол қайын жұрт болады. Ол енді өзінің үйінде жүр ғой, енді ана қыз мысалы сіңіп кетті келіп. Өзінің жұрты, өзінің үйі. Ана өзінің төркіні, өзінің өскен жері, төркіні мысалы. Дұрыс қой енді. Біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды, хабарымызды қорытындыласақ. Шарапа, өзіңіз не айтасыз? Көрермендерімізге не айтасыз? Енді айналайындар, енді бәрімізде де бала бар. Бала деген болашақ, баламыз деген қуанышымыз. Бір баламыз екі болды. Долда той жасап жатамыз, балаларымыз үйленді. Өстіп келін түсіріп жатырмыз деп. Қыз ұзатып жатамыз, мінекей өзінің орнын тапты, өзінің теңін тапты. Қыз баланың өз теңін тапқаны өз орнымен кеткенде. Әлгі отырып қалған қыз болса, оны уайымдайды мысалы. Өз тұрмыс құрамай қалды уақытында деп. Сондықтан енді не дейміз, енді балаларымыз өсіп өне берсін. Қызымыз өзінің сүйгеніне барсын, жыламасын. Өмір бақыт барған жерін бақытты етемін деп барсын. Сол үйдің көсегесін көгертемін. Сол үйдің тұқымын көбейтемін, сол үйдің алтын босағасында болам деп, мысалы, қыз бала сөйтіп бару керек. Ал енді ол бала болатын болса, ол да осы бөлмей, осы тәрбейлеп, өсіп мәпелеп өсірген қыздар маған беріп отыр ғой. Осының арқасында мен көгеріп өсіп өніп отырмын ғой деп, олар да әлгі, мысалы, соны түсіністікпен қарап, бұл менің қайын жұртым демей, ана қызымен бірге барып, туған әке шешесінде болып сыйласып тұрса. Ең бірінші сыйластық. Сыйластық бар жерде ынтымақ бар, ынтымақ жерде бақыт бар, береке бар деген сияқты. Сондықтан бір-бірімізді сыйлайық, бақытты болайық. Сыйластық дейсіз ғой, рахмет Шарапа. Анель, өзің бір-екі ауыз сөз айтсаң, мысалы, қаншама келіндеріміз көріп отыр. Сіз бір үлгі боларлықтай қазақтың бір ибалы, инабатты келінісіз. Сіздің айтарыңыз қандай? Жалпы ененің көңілін қалай табу керек? Келінің жалпы міндеті қандай? Қысқа да нұсқа айтып өтсеңіз. Ененің көңілін жылы сөйлеп, мамалап тұрсаң, ол да сені жақсы көреді, қызындай көреді ғой. Мама деп, қасқабағына қарап,
бір жер алып тұрса, дәрісін беріп дегенде, кішкене аға көмектесіп, сөйтіп тұрсаң, ол кісі неге сені жақсы көрмеске аға. Сол үшін ойлаймын, бір-бірін сыйлап, апам айтып кетті ғой, сыйластық бар жерде, ауыз біршілік те бар. Бір-бірін жаңағы сыйласа, олар бір-бірін жақсы көреді. Рахмет, бүгін студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Ардақты ағайын, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.